парламенттің алдағы қызметі негізінен елбасы жолдауын заңнамалық қамтамасыз етуге бағытталады. Бұл туралы бүгін парламент сенатының жалпы отырысында палата төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Спикердің айтуынша, әлемдік нарықтағы тұрақсыздық жағдайында халықаралық қауымдастықтың терең қызығушылығын тудырып отырған нұрлы жол атты жаңа экономикалық саясаты Қазақстанның тұрақты дамуын қамтамасыз етуге бағытталған басты бағдарламалық құжат. Жолдаудың стратегиялық мақсаттарына қол жеткізу, биліктің атқарушы және заң шығарушы тармақтарының негізгі міндеті. Осы орайда елбасы бюджет қаражатының тиімді жұмсалуын қатаң бақылау қажеттігін және аса қатал қаржылық тәртіп орнатуды атап көрсетті. Бұл барлық мемлекеттік органдарға, оның ішінде парламентке тікелей қатысты. Алдағы біздің жұмысымыз негізінен елбасы тапсырмаларын заңнамалық тұрғыдан сапалы қамтамасыз етумен байланысты болатыны анық. Сондықтан жауапкершілікті терең түсініп, осы бағытта мен сіздерді білесіп берсеңіз жұмыс істеуге шақырамын. Сондай-ақ бүгін депутаттар салықтық амнистияға бағытталған заңды екі оқылымда қабылдады. Құжатқа сәйкес елімізде салықтық рақымшылық өткізу жоспарлануда. Заң жобасын талқылау барысында сенаторлар құжатта мал жайылымы шектеуге бағытталған нормалар бар екенін алға тартты. Яғни 1500 гектардан асатын жері бар кәсіпкерлер енді салықты 15-20 есе көп төлеуге мәжбүр болады. Осыған байланысты депутаттар ауыл шаруашылығы саласының басшысына бұл жерге салық салу арқылы мал шаруашылығы жерлерінің көлемін шектеу емес пе деген сұрақ қойды.